Akreditev, jenesey kestikli Bağlıoğ salasındaki intimaqtastık turalı Vezret Sünstık Memorandum'a kol koyada. Kazakistan Cumhuriyeti adına Başbakan Yardımcısı, Ticaret ve Entegrasyon Bakanı Serik Cumangarin, Türkiye Cumhuriyeti adına Ticaret Bakanı Mehmet Muş. Kazakistan Cumhuriyeti Ticaret ve Entegrasyon Bakanlığı ile Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı arasında Teknik düzenlemeler, standartizasyon, metroloji, akkreditatsion v uyulklan alanlarida ish berilii dair doir mutabakatai қазақстан республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі тамара дүйсенова және түркия республикасының сыртқы істер министрі мэвлют қазақстан республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі мен түркия республикасының отбасы істері және әлеуметтік қызметтері министрлігі арасындағы өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қояды баканы Тамара дүйсенова түркия жумриетмт казастан жмri түркия жuмрiиетіқазақстан республикасы мәдениет және спорт министрі дәурен абаев және түркия республикасының сыртқы істер министрі мэвлют чавушоғлу қазақстан республикасының мәдениет және спорт министрлігі мен түркия республикасының мәдениет және туризм министрлігі арасындағы мәдениет саласындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қояды Kazakistan Cumhuriyeti adına Kültür ve Spor Bakanı Davren Abayev, Türkiye Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu. Kazakistan Cumhuriyeti Kültür ve Spor Bakanlığı ile Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında kültür alanında işbirliği mutabakat saptı. Kazakistan Respublikasının Medeni Yeni Sport Ministri Davren Abayev, jene Türkiye Respublikasının Sırtkıster Ministri Mevlüt Çavuşoğlu... қазақстан республикасының мәдениет және спорт министрлігі және түркия республикасының мәдениет және туризм министрлігі арасындағы музей ісі ескерткіштерді қорғау және қалпына келтіру саласындағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қояды қазақстан Даурен абаев түркия жұмринмеулют жаушлы қазақстан жuмрiиет ктүркия жұмриеті күлтірбе туризм арасында Zaptı. қазақстан республикасының денсаулық сақтау министрі ажар ғиният және түркия республикасының сыртқы істер министрі мевлют қазақстан республикасының үкіметі мен түркия республикасының үкіметінің арасындағы денсаулық сақтау саласындағы ынтымақтастық туралы келісімге қол қояды Türkiye Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, jumuriyat Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arasında sağlık alanında işbirliğine dair anlaşma. қазақстан республикасының ауыл шаруашылығы министрі ербол қарашөкеев және Türkiye республикасының ауыл және орман шаруашылығы министрі вахид кириши Kazakistan Respublikası'nın hükümeti ve Türk Respublikası'nın hükümeti arasında veterinariyalı hizmetler kürsete u sayısata ve tamak önümlerinin salasında da ıntımaktastık turalı kelisimge kol koyada. Kazakistan Cumhuriyeti adına Tarım İşleri Bakanı Yerbol Karajokayev, Türkiye Cumhuriyeti adına Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Kazakistan Cumhuriyeti Hükümeti ile Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti arasında veterinerlik hizmeti ve gıda güvenliği politikası alanında işbirliği anlaşması. құрметті ханымдар мен мырзалар қол қою рәсімі аяқталды имза құрметті ханымдар мен мырзалар біз түркия республикасының президенті реджеп тайып ердоған мырзаның мемлекеттік сапарына айрықша мән беріп отырмыз сіз халқымыздың қолдауымен еліңізді алға бастап келе жатқан нағыз көшбасшысыз сіздің сындарлы саясатыңыздың арқасында түркияның әлемдегі абырой беделі арта түсті еліңізді дүниежүзі әлеуеті зор дамыған мемлекет ретінде біледі құрметтейді түркия біздің ежелден еншісі бір қамырлас туысымыз сондай ақ қазақстанның ең жақын әрі сенімді стратегиялық серіктесі қос халықтың арасындағы бауырластық байланыс өзара тиімді қарым қатынастың алтын діңгегі бұл іске сіз орасан зор үлес қосып келесіз мені мен оны жоғары бағалаймын әсіресе туысқан елдерді ортақ мүддеге ұйыстырып тамырымызды тереңдету үшін ерекше еңбек сіңіріп жүрсіз бастапқыда кеңес ретінде құрылып бүгінде толыққанды ұйымға айналған түркі мемлекеттері ұйымы осының айқын дәлелі одан бөлек бітімгершілік рөліңізді ерекше атап өткім келеді біз сіздің дүниежүзіндегі дағдарыстар мен аймақтағы мәселелерді шешу жолындағы бастамаларымызды қолдаймыз ардақты бауырым қазақстан түркиямен стратегиялық әріптестікке негізделген сан қырлы ынтымақтастықты нығайтуға мүдделі біз болашаққа бірге қадам үштері үштері басамыз осы жолдағы мәңгі достығымыз бен мызғымас бауырластығымыз жалғаса береді жоғары мәртебелі президент мырза сіз қазақ түрік қатынасын тұрақты дамытуға тұра, өлшеусіз үлес қосып келесіз үшін үшін мен осы саладағы айрықша тарихи рөліңізді ескере отырып сізді бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттау туралы шешім қабылдадым бұл шешім екіжақты қарым қатынастар жылнамасына алтын әріппен жазылары сөзсіз мен достығымызды нығайтып береке бірлігімізді арттыра түсу үшін бар күш жігерімді еші жұмсауға ешіңді жұмсауға дайынмын енді қадірлі досымды марапаттау рәсіміне қазақстан республикасы президентінің жарлығы қазақстан республикасы мен түркия республикасы арасындағы екі жақты қарым қатынастарды нығайту мен дамытуға қосқан елеулі үлесі үшін түркия республикасының президенті реджеп тайып ердоған бірінші дәрежелі достық орденімен наградталсын Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kararnamesi. Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Kararnamesi. Kazakistan Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasındaki ikili ilişkilerin güçlendirilmesi ve gelişmesinde yaptığı üstün katkılarından dolayı Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Bey'e birinci derece dostluk devlet nişanı mükafatı takdim edilmiştir. Marapatı resmi ayak kaldı. Ödül töreni bitmiştir. қадірлі режеп тайып ердоған мырза хамдамен мырзалар құрметті әріптесім әрі бауырым Режеп мырзаны түркі әлемінің ата жұрты қазақ жерінде қарсы алғанымызға қуаныштымын биыл қазақстан мен түркия арасында дипломатиялық қатынас орнағанына отыз жыл толды түркия президентінің сапары осы мерейлі межеге тұспа келіп отыр біз бауырлас түркия елімен тұрақты мемлекет аралық қатынас орнаттық биылдың өзінде жоғары деңгейдегі бірнеше сапар болды Бір бірқатар маңызды құжатқа қол қойылды менің мамыр айында түркияға мемлекеттік сапармен барғанымды білесіздер сол кезде режеп мырза екеуміз кеңейтілген стратегиялық әріптестік туралы бірлескен бірлескен мәлімдеме қабылдадық түркия қазақстанның өте маңызды стратегиялық серіктесі мен президент ердоғанның екі ел дамытуға қосқан үлесін жоғары бағалаймын халқымыздың атынан бауырма зор ризашылығымды білдіремін түркияның әлемдегі абырой беделі өте жоғары сіздердің елдеріңіз жаһандық дағдарысты және аймақтағы мәселелерді шешу ісінде белсенділік танытып отыр біз түрік елінің экономика білім беру технология сыртқы саясат және басқа салалардағы жетістігіне қуанамыз өздеріңізге әрдайым тілектеспіз құрметті реджеп тайып ердоған мырза сіздің сарапдал саясатыңыз бен қажылы еңбегіңіздің арқасында түркияның мәртебесі асқақтай беретініне сенімдімін құрметті баспасөз өкілдері бүгін түркия президентінің сапары аясында жоғары деңгейдегі стратегиялық ынтымақтастық кеңесінің төртінші отырысы өтті жиында аса маңызды мәселелер бойынша пікір алмастық басқосу мазмұнды әрі мағыналы болды іс шараның соңында түрлі саладағы байланысты жаңа белеске көтеретін үкімет аралық құжаттарға қол қойдық жақты сауда экономикалық және инвестициялық ынтымақтастық біздің байланыстарымыздың үзегі. бұл бағыттар бойынша қарым қатынас қарқынды дамып келе жатыр әсіресе әскери салада ынтымақтастығымыз арта түсті былтыр Екі елдің өзер саудасы 33 пайызға артып 4 миллиард доллардан асты. Түркия Қазастанның ең үрі 5 сауда сеткесінің бірі. Бейлі 7 айдың қортынысы бойынша ек жақты сауда 66 пайызға өсіп 3-5 миллиард доллар болды біз сауда айналымын 10 миллиард он миллиард долларға жеткізуді көздеп отырмыз бұл елдеріміздің алдында тұрған стратегиялық білес. түрік инвесторлары қазақстан экономикасына 35 миллиард доллар инвестиция салды ал қазақстанның түркияға салған инвестициясы бір де он үш миллиард доллар жалпы өткен жылдың қорытындысы бойынша түркия біздің еліміздегі ең ірі он инвестордың қатарына кірді қазір әлемдегі геосаяси ахуалдың күрделі болып тұрғанын білесіздер осы орайда біз көлік транзит саласында бірлескен нақты шаралар қажет екенін атап өттік бұл туралы көзқарасымыз ортақ Транскаспи халықаралық көлік бағдары арқылы тасымалды ұлғайтуға егі елде мүдделі өңірдегі тұрақтылықты сақтау үшін бұл стратегиялық жобаның зор маңызы бар биыл жеті айда осы бағыт арқылы тасымалданатын жүк көлемі екі жарым есеге артып бір миллион тоннаға жетті осы ретте мемлекеттеріміздің орта дәлізді дамытуы қазір өте маңызды біз түркия президентімен жаһандағы өзекті мәселелерді талқыладық көптеген халықаралық мәселелер бойынша екі елдің ұстанымы өте жақын екенін баса айтқым келеді бұл біз үшін өте маңызды сонымен бірге біз халықаралық және аймақтық деңгейде тығыз ықпалдастықты одан әрі жалғастыруға уағдаластық қазақстан мен түркия өте жақын бауырлас мемлекеттер біз көпжақты дипломатияны одан әрі нығайтуға ерекше мән береміз серіктестігі біріккен ұлттар ұйымы түркі мемлекеттері ұйымы азияда азиядағы өзара іс қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңес сияқты көпжақты құрылымдар аясында ойдағыдай дамып келеді ертең түркия президентімен бірге азиядағы өзара іс қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңестің алтыншы саммитіне қатысамыз менің шақыруымды қабыл алып саммитке келгені үшін реджеп бейге ризашылығымды білдіремін іс шара барысында бұл форумды толыққанды ұйымға айналдыру үдерісін бастаймыз сөз соңында бауырлас түрік елінің көшбасшысы реджеп тайып ердоған мырзаға қазақстанға жасаған сапары үшін тағы да алғыс айтамын біз кеңейтілген стратегиялық әріптестігімізді нығайта береміз мұның бәрі тарихы бір болашағы ортақ қазақ түрік халықтарының игілігі үшін керек анадолы мен алтайдың қарасы алшақ болса да елдеріміздің көңілі жақын тарихи мәдени және рухани бауырластығымыз ешқашан үзілмейді мен түркия президенті реджеп тайип ердоған мырзаның қазақ түрік қатынастарын нығайтуға қосқан зор үлесін жоғары бағалаймын сол себепті қадірлі досымды бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттадым түркия президентінің бүгінгі мемлекеттік сапары қазақ түрік қарым қатынасын жаңа деңгейге көтереді деп сенемін екі Ел елдің достығы мәңгі бола берсін назарлрыңызға көп рахмет Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, saygıdeğer basın mensupları, sizleri şahsım ve eğitim adına en kalbi duygularımla selamlıyorum. Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev'in davetine icabetle ata topraklarımız Kazakistan'da bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Az önce değerli kardeşimle Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyimizin dördüncü toplantısını başarıyla icra ettik. Dost ve kardeş ülkelerimiz arasında mükemmel düzeyde seyreden ilişkilerimizi tüm boyutlarıyla değerlendirdik. Güncel, bölgesel ve uluslararası meseleler hakkında fikir teatisinde bulunduk. Malumunuz kıymetli kardeşimin mayıs ayında Türkiye'ye yaptığı devlet ziyareti sırasında ilişkilerimizi geliştirilmiş stratejik ortaklık seviyesine yükseltmiştik. İlişkilerimizin bu yüksek düzeyi elbette halklarımız arasındaki ortak tarih, dil, din ve kültür bağlarından güç almaktadır. Aramızdaki siyasi, askeri, ekonomik, ticari kültürel işbirliği bu gücü daha da artırmaktadır. Kazakistan'ın bağımsızlığından itibaren başardıkları bizler için iftihar vesilesidir ve 30 yıl geçti aradan ve Kazakistan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülkelerden bir tanesiyiz. Derin tarihi birikime ve devlet tecrübesine sahip olan kardeş Kazakistan'ın istikrarı, huzuru, egemenliği ve toprak bütünlüğünü desteklemeyi sürdüreceğiz. Dün olduğu gibi bugün de yan yanayız, birlikteyiz. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev'in liderliğinde yürütülen reformları ve Kazakistan'ın geçirdiği dönüşümü takdirle takip ediyorum. Bu vesileyle Kasım ayındaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tabi bugün burada çok ciddi bir sürprizle de karşı karşıya kaldım. Tabi bu sürpriz özellikle birinci derece devlet dostluk nişanını takdim etmesini hangi ifadelerle değerlendireyim şu anda bilemiyorum. Bu benim için hakikaten farklı bir sürpriz oldu. Ben de şahsım, ailem, milletim adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensupları, aziz kardeşimle işbirliğimizin hem ikili düzeyde hem çok taraflı planda derinleştirilmesi için tam bir mutabakat içerisindeyiz. Ticaret, savunma sanayi, enerji, ulaştırma ağırlıklı olarak tarım, hayvancılık alanında Kazakistan'la işbirliğimizi bundan sonraki süreçte daha da artıracağız. Eğitim, güvenlik ve kültür alanlarındaki münasebetlerimizi daha da geliştirmek istiyoruz. Sizlerin de huzurunda az önce işbirliğimizin altyapısını tahkim eden anlaşmalara imza atıldı. Mayıs ayında 14 anlaşmaya imza atılmıştı. Şimdi de burada artı 6 anlaşma toplamda 20 anlaşmayı böylece imzalamış olduk. İmzalanan anlaşmaların ülkelerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ticaret hacmimiz için belirlediğimiz ilk hedef olan 5 milyar dolar seviyesini geçen sene aşmıştık. Orta vade için tespit ettiğimiz 10 milyar dolarlık hedefimize de emin adımlarla ilerliyoruz. Kazakistan'daki en büyük yatırımcılar arasında bulunan Türk firmalarının yatırımlarının tutarı 4 milyar doları geride bıraktı. Orta koridorun geliştirilmesi başta olmak üzere ulaştırma ve enerji alanlarında bağlantılarımızın kuvvetlendirilmesi için çalışmaya devam edeceğiz. Kardeş Azerbaycan'a da dahil ederek yakın geçmişte tesis ettiğimiz üçlü mekanizmayı etkin şekilde kullanmak ve somut neticeler almak istiyoruz. Görüşmelerimizde ayrıca bölgesel ve küresel gelişmelerin Türk dünyasının iki önemli üyesi Türkiye ve Kazakistan'ın dayanışmasını zaruri kıldığı tespitinde bulunduk. Dolayısıyla gerek Orta Asya'da gerekse küresel çapta çok taraflı platformlarda müşterek gayretlerimizi sürdüreceğiz. 1990'ların başından itibaren Kazakistan'la çok emek verdiğimiz sürecin geçtiğimiz yıl Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasıyla taşlanmasından memnuniyet duyuyorum. Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda attığımız bu adımla birlikte süreci devam ettiriyoruz ve inşallah yakında Semerkant'ta yapacağımız ikinci toplantıyla bunu daha da tırmandıracağız. Ve önümüzdeki ay Özbek'in Özbekistan'daki bu teşkilatımızın mütakip zirvesi aramızdaki dayanışmayı çok daha güçlendirecektir. Türk dünyasının entegrasyonuna yönelik ilave adımlar atacağız. Astana'daki temaslarıma yarın Kazakistan'ın bir uluslararası diplomasi başarısı olarak gördüğümüz Asya'da istikrar ve güven artırıcı önlemler konferansı 6. zirvesine katılarak devam edeceğim. Bu yapının kurumsallaşarak dönüşümü özellikle gerek Kazakistan gerekse Türk devletleri için önemli bir adım olmuş olacak. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik dolayısıyla özellikle de birinci derece devlet dostluk nişanını burada tekrar etmekten geri duramayacağım. Bundan dolayı başta Cumhurbaşkanı Sayın Tokayev olmak üzere tüm Kazak kardeşlerime teşekkür ediyorum ve ben de bu nişanı milletim adına övünçle kabul ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kıymetli evet, hanımlar ve memurlar, memleket başçılarının Bukaralı bu Akparat Kuralı'na mümkün olması ayakta Saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, basın toplantısı sona ermiştir. Thank you.